Біздің бүгінгі қонағымыз белгілі айтыскер ақын, Евразия ұлттық университетінің оқытушысы Серікзат Дүйсенғазин және Серікзаттай азаматты дүниеге келген Мақсұт аға мен Сәжиде апа. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Мереке құтты болсын. Бірге болсын. Рахмет, бірге болсын. Ал аға, өзіңізден бастайық енді. Осындай бірінші сұхбатымызды бастамас бұрын Серікзаттай қазаққа ол сыйлағандарыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Нешінші балаңыз? Серікзат, қанша баланың ата-анасыздар? Отбасыңызбен жақынырақ танысайық. Жетінші баламыз. Негізі 10 бала ғой. 10 бала. 10 баланың енді екеуі бұқсыда жаңа тірісімен есептегенде 5-шімін. Екі үлкен бір ағамыз, бір әпкеміз оқысында дүниелік, сонда мен 7-шімін. 7-ші, тамаша. Енді қазір семейде тұрып жатсыздар ғой. Иә. Елден келдіңіздер. Қалай енді Астана ұнай ма сіздерге? Жиі-жиі келіп тұратын шығарсыздар қонаққа. 4 жыл бір қыз осында келіп жүрміз. Бала шағаңыздың барлығы Астанада екен ғой. 4 жыл бір қыз. 5-еміз осындамыз. Үшеуі, 8-дің үшеуі семейде тұрады. Ал жақсы апа, онда Серікзат ұлыңыздың кішкентай балалық кездегі қылықтарын, мінезін бір еске алып, әңгімелеп айтыңызшы. Серікзат кішкене күнінен домбыра сүйреп, өлең шығаратын. Соны мен ойлайтын, бұл енді әнші болады ғой деп. Иә. Өз өлеңді мотивіммен күшті айтатын. Сол енді Аллаға тәубе енді. Бұл өнер, айтыскерлік өнер кімнен дарыған деп ойлайсыздар енді? Мына әкесі айтыскер, әжесі айтыскер ақын болған екен. Дүйсенғазы атам бар ғой менің. Сол кісі айтыскер өзі. Ол кісінің 4 ағайын, 4-еуі де айтыскер. Олардың шешесі айтыскер болған, шешесінің ағасы әріп тәңгір білген деген ақын бар ғой, Абайдың шәкірті, сол кісі екен. Серікзаттан басқа өнерге жақын бала бар ма? Өнерге жақын бала жоқ. Барлығы сол жоғарғы білім алды, барлығы. Бірақ әнді түгел жақсы айтады. Ал енді аға, осы балаларыңызды қалай тәрбиеледіңіз? Бұл бала тәрбиесіндегі бір қандай да бір ұстаным болды ма бір? Шешесі тәрбиеледі. Менің онша емес, мына кісімін. Мен де бапам. Сіз көбіне жұмыста болған шығарсыз. Жұмыста жүрмін ғой, мен жұмыста болдым ғой постоянно. Қандай қызметте болдыңыз? Мен сауда істедім, жастар бригадасының бастығы болдым. Алғашқыдан бастап. Сонда 25 жыл тонды істедім, сонымен пенсияға шықтық. Ал жақсы, енді ауыл шаруашылығы. Өзіңіз айтып беріңізші ата-анаңыз туралы. Бұл кісілер жаңағы эфирге келген сәл қобалжып отыр ғой енді, ол оңай емес, мына жерде отырып сөйлеу деген нәрсе. Біздің өзімізге оңай емес эфирге шығу. Сондықтан жаңа көп нәрсені ашып айтылмай отыр, мен айтып кетейін. Бұл кісілер ауылда қарапайым қызмет істеді, екеуі де жаңағы біздің ауыл өзі сатушы болды, мал шаруашылығы біздің ауыл сонымен айналысты. Қай ауыл сіздің ауыл? Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданы Тарбағатай деген ауылда. Сол ауылда тұрды, негізі саналы ғұмырлары дегенде сол үйленгеннен бастап. Енді үйленгенге дейін әкем сол ауылдікі, шешем Аягөз қаласынікі. Екеуі сонда үйленгеннен бастап сол жерде 40-50 жыл тұрды. Қазір соңғы 14 жыл, қазір бұл кісі 80-ге келіп қалды, соңғы 14 жыл семейде тұрады, семей қаласында. Немере шөбелілерін өсіріп сол жақта сол үлкен бір қара шаңырақ. Енді әке шешеміздің бұл кісілердің жаңағы бізге берген тәрбиесінің арқасы ғой, егерде бір елге бір еңбек сіңіріп жатсақ. Мен бір қызық нәрсе айтайын. Ал осы дәл бүгін менің анамның туған күні бүгін. Бұл кісі бүгін ба? 75. Құтты болсын. О, қандай тамаша. 75 деген үлкен жасқа келіп жатыр. 73 жасқа келіп жатыр. Сондықтан жаңағы дәл осы күнге пісіп жатқанымызға қуанышымыз. Керемет, ғажап. Бұл кісілер жаңа сол ауылдың шаруашылығымен байланыса жүріп, бұл осы жиын тойдың бәрінің көркі болады. Мен енді әкеміздің негізінде аздап ақындығы бар. Бұл кісі бірақ жаңағы оны дамытпаған, бала кезімізде құрдастарына шығарып жүретін, жай бір екі ауыз жаңағы айтып жіберетін болатын. Оны есімде кішкентай кезімде. Иә. Шешеміз бұл кісі сөзге шешен адам. Мен енді бір кішкене жақсы сөйлейтін болсам, сөзге тілді болсам, осы кісіден дарығанды білемін. Екі жақтан да келіп тұр. Иә. Шешемнің туысқаны Несіпбек айтылды деген ақын бар ғой, сол ағамыз. Ол кісі таласады негізінде. Ей, ол сенің әкең жағынан бір жақтан келген саған ақындық деп. Мен айтамын, ол Несіпбек аға айтамын, жоқ енді екі жақтан да бар. Баланың жақсысын ағашынан деп па? Иә, ол кісінің ағашынан деп, ол кісі тартады Несіпбек ағаны, бұл кісінің бауыры. Енді әкем жағынан жаңағы айтып отырмын, Дүйсенғазы атам. Оның Кенжеғазы деген інісі болған, үлкен ақын болған кісі, ол кісі де. Иә. Мына Шығыс Қазақстанда Тарбағатай ауданы, бұрын Ақсуат ауданы болған. Сол жерде газеттің аты Қарқын ғой деймін әлде, Ақсуатта арай қазір. Сол кезде Қарқын ғой деймін. Сол газеттің редакторы болған, ол кісі ешқандай оқымаған. Оқымаған, бірақ та жаңа сол мектеп бітірген деген ақындығымен сол газетте жұмыс істеген екен. Иә. Сондай бір керемет ақындар отбасы болған. Бірақ сіздің отбасында сіз ғанасыз, иә? Иә, енді оны олай деп айтуға болмайды. Менің
Нұрзат деген ағам бар, оқысында жақсы ақындығы болды. Оның үлкен Езат деген ағамыз болды, оқысында марқұм болып кетті. Оқысында ақындығы болды. Оның Нұрзат ағамын ақындығы болды, білем, бала кезімде шүтмен өлім шығаратын. Бірақ соны ұстанған жоқ. Ақындық деген әр сөз бір ұстанғанда сондай талап ететін өнер ғой. Әрине, еңбекті талап етеді ғой. Еңбекті, ағарта жаңа шұтап, қадыр мазар етін сөз бір ғой, бір пайыз талант, дарын 99% еңбек деген. Еңбек деген жоқ, бірақ әлім көшен бар. Сосын енді Дулат дегендеріміз бар. Ол біраз уақыт айтысқа қатысты, қазір осы жерде Евразия университетін сабақ береді. Бірақ ол да ұстанған жоқ ақындықты. Ол жақсы әнші. Енді сол арасында мен осыны ұстаған мен ғанамын. Былай айтқанда біраз өмірімді дамдадым. Себебі жаңа Дүйсенғазы атамыз айтыскер болған, ол кісінің айтыстары ел аузында. Иә. Соның бір атамыздың енді ізі отып өшпесін деген өзі өлеңім бар, әкем арнаған. Алтылының біреуі ақын болса, әкеңіздің отын өшпеген деген. Енді әкеміз саятшы, бұл кісі жас кезінен жаңағы аңшылықпен айналысты, бүркіт ұстайтын жүйрік тазылары болды, жүйрік аттары болды. Сол саятшылықпен айналысты. Басқа ұлдардың бәрі сол саятшылық, әкемізге тартқан саятшылық жағына. Анамыздан сұрағым кеп тұр. Алғаш ұлыңыздың айтысқа шыққан есіңізде ме? Иә, Аягөзді шықты. Бас жүлде болды, кереметтей айтыстенді. Өзіңіз бе отырдыңыз, тамашаладыңыз? Өзім отырдым. Екеуі де болдым. Екеуімізде отырдым. Тамаша. Қандай күйде болдыңыз? Ойбай, енді ана енді баланың ілгерілегені жақсы ғой, қара. Әрине. Жоғарыдан көрінген ана қуанып отырады ғой. Ана мен атам. Ол кезде мен алға шыққан кезімде ол кісі менің жасымда да кіші екен, жас екен. 40-қа толмаған кездерінде сол кезде мен бұл жерде баламын, шығып облыстық айтыс айтып жүрмін ғой. Сонда барып көріп, сонда жүлде алып алғаш сол бір қатты қуанғандар бар. Бас жүлдені бермеді, неше күн айтыс болды. Сол айтыста Ұрыжарда болды, Ақсуатта болды. Соның бәрінде бас жүлдені бермеді, кіп кішкентай болды. Неше жаста еді сол кезде? Бір 16-17 шығармын сол кезде. Барамыз ғой мектептің. Мектепте, иә. Осы айтыс өнерінде шіркінай, осы мен айтыспадым деген бір, осыны жең алмадым, осы бір ойым айтылмады дейтін бір әттегенай бар ма өзіңізде? Айтыста әттегенай көп болады. Айтыс деген өнер сол әттегенаймен қызық өнер ғой. Сахнадан кейін шыққаннан кейін мынаны айтпағаным ай деген өкініштер көп болады. Мен көп ақындармен мен сахнада жолықпадым, түйіспедім. Сахнада айтысқан жоқпыз. Өзім жаңа айтып жүрмін ғой, мысалы қазіргі өздеріңіздің достарыңыз, менің қарындасым Айнұрмен мен айтысқан жоқпын мысалы. Мейлс Қосымбаевпен мен айтысу маған замандастырым ғой. Бұйырған жоқ. Енді үлкен ақындарды армандайтынбыз мысалы, жаңа айтыссақ деп. Сондай замандастарым көбімен айтыстым, негізі бір 90% мен айтысқан шығармын. Бірақ арасында бір түйіспей кеткен сондай ақындар болды. Неге Айнұрмен айтыспадыңыз? Бір сәті келмеді, екеуміз бәлен бай айтысқан, енді жүздеген айтысқа бірге қатысқан шығармыз, бірақ бір жұрттың сәті келмейді. Өзі тағдыр ғой енді, былай айтқанда. Иә, айтыс деген керемет қой шіркін. Апау, енді біздің мынау бағдарлама бала тәрбиесі, ана мен бала, отбасы құндылықтарын көбірек әңгіме қыламыз. Келіндерге көңіліңіз тола ма? Мынау Серікзаттың үйіндегі келініңіз мысалға. Толады ғой. Қаттысыз ба жалпы, қаталсыз ба келіндерге? Жоқ. Келіндерімнің барлығын жақсы көремін. Алты келінім бар. Өзі екі қызым бар ғой. Иә. Сол екі қызым, енді екі қызымнан артық көремін демейін, енді сол деңгейде көремін барлығын. Ешқайсысына қатты сөз айтпаймын. Олар да маған апалап тұрады ешқандай. Немере сүйгізіп отырған келіндерді қалай жек көресің, қарағым? Неше немереңіз бар? Екі шөбере бар, 20-дан аса, 20-дан аса дейді, 30-ға жете қойған жоқ. Немере бар. Отбасылық мынау тәрбие ата-анамыздың өзі аузынан айтып отыр ғой, енді балаларының барлығына риза, сондай бір керемет. Осы үрдісті сіздерді жалғастырып өз отбасыңызда сол тәрбиені қолданасыздар ма, әлде басқа бір тәрбиедегі ұстанымдар бар ма бала тәрбиесінде? Жалпы сіздің жанұяңызбен жақынырақ таныссам. Иә, мейлінше енді менің келіншегімді жұрт осы эфирге шығып жүр, менімен бірге бірнеше рет шыққан басқа хабарларға. Айнұр деген келіншегім бар. Сонымен жаңа үш бала өсіріп жатырмыз. Біздің отбасында мейлінше мен бала күнімде қазақша тәрбиелендім. Қазақ отбасында сол қазақылықты мейлінше сақтаймыз. Енді Айнұр негізі осы Ақмола облысының қызы, қалың орыс ортасында өскен, бірақ ол да соны қолдайды. Балаларымызды мейлінше қалаң баласы болса да қазақылық тәрбиені сіңіруге тырысамыз. Отбасымызда қазақ сөйлейміз, басқа тілде сөйлесе балаларға қатты ескерту береміз. Осы уақыттан да жаңағы ағылшын тілін оқиды, өздері арнайы жаңағы ақылы түрде. Енді орыс тілін онсыз да біледі қалаң балалар. Сондықтан жаңағы негізінде бізде қазір өте үлкен мәселе қазақ тілі, балалардың қазақша ойлауы, ойын жеткізуі. Қалай сонда елдің болашағы қазақ тілінде емес пе? Қазақ ертең тілін ұмытпаса ол ұлт ретінде жойылады ғой. Көп ұлттар бар мысалы алғанда. Сол осыған мәселе келгенде мен мейлінше осы ата-анамның үйреткен балаларға сіңіруге тырысамын. Біздің үйде тек қазақылық болды.
ерулік, қарулық, көкпар беріліп жататын бәрін. Осы шешеміздің дастырқан жиылмайтын, қонақтар кеп-кеп жататын. Күнде, мен енді бала кезімде есімде ғой, күнде кемінде бір аз деген 10 қонақ келеді ғой. Әкеміз оны ет кеп жатады, боксын досы көп. Шешеміз сол қазан ошақтың басында, біз енді баламыз соланы, бірімізді көмектесіп. Сонда бір ақыр шақыр отбасы болдық дейді, соны қалай жоғалтып аламыз, жоғалтпамыз керек қой. Тіл мәселесіне байланысты айтып отырсыз, жаңағы әңгімеңіздің басында айттыңыз. Тағы да бүгінгі таңда бала тәрбиесіне не жетпейді деп ойлайсыз? Не нәрсеге көңіліңіз толмайды? Қазақ отбасындағы балалардың тәрбиесі. Негізі, мына қазіргі елбасының мынау жаңағы рухани жаңғыру деген мақаласын көп адам дұрыс түсінбей жүр. Рухани жаңғыру деген сол өзіміздің қайтадан халқымызға оралу ғой. Бізге сол халқымызға оралу деген мәселе жетпей жатыр. Рух жетпейді жастарға. Қазіргі мына жан-жақтан келіп жатқан ақпараттық ағымдар, интернет, мына қазіргі кабельдік телеарна осының бәрі біз балаларымыздың кәдімгі ұлттық дүниетанымын талқандырып жатыр. 20-шы ғасырдың басында әлихандар, Есенқұл Мамановтар, Әбдікәрім Әкболыстарды, басқа үлкен қазақтың меценат азаматтарын басын қосып, роман жазуға, немесе жаңағы кино түсіруге, немесе жаңағы драма театрлар шығаруға, басқа руханияттың дүниелеріне ғылымды дамытуға күш салды ғой. Сол сияқты қазіргі қазақтың қалталы азаматтары ойланбаса келешекте ол өзі тұқыммен тұзақ құрайды. Оның бизнесі ертең болашағы болмайды. Бизнестің болашағы сол ұлтқа жұмыс істеген кезде болады. Осыны әлихандар түсінген. Рахмет. Мерекелік бағдарлама бүгін. Ауылдың алты ауызынан бір қолқа салғым келіп отыр. Маусым мамыр ай дегенде Маусым мамыр ахоу Балғыдықтан ай су ішер Абыр сабыр ай қоғалай Қоңыр салқан ай малғажай Қоғалай қоңыр салқан ай малғажай Ай ендеше, елдіктеймін ахо Сұлу ғызлай жарасқан Белдіктеймін ай қоғалай Қоңыр салқын ай малға жай Қоғалай қоңыр салқын ай малға жай Анам менен ай баланың хабарына ахой Әдей арнабай семейден Келдік деймін ай қоғалай Қоңыр салқын ай малға жай Қоғалай қоңыр салқын ай малға жай Жақсы, рахмет. Отбасылық ансамбль болдық негізі. Рахмет. Жаңа жылға жас отбасыларына бізді тамашылап отырған айтар өсиет тілектеріңіз болса, мархабат. 8 бала тәрбиелеп, ұлын ұлды ұяға, қызды ұяға қондырған анамыз. Енді біздің бақытымызды берсін, жолымызды берсін жастарға. Бақытты болыңдар. Семьялы болыңдар, өбірлі шүбірлі болыңдар. Жаңа 19-шы жыл барлықтарыңызға табыса келсін. Жоғарыдан көріңіздер. Аман есен болыңыздар. Аумин, айтқаныңыз келсін. Ата тілек болсасыз ба? Бір ауыз айтыңыз. Енді жақсылық жазсын, жақсылық болсын. Осындай молды дастырқанда деп айтамыз ғой негізінде біз. Енді отымыз жақсылық жазсын осын бәрі түгел осын. Еліміздің жаңағы шар шаңырақтың дастарқан мол болсын дейсіз ғой. Есі, айтама дастарқан мол болсын деп осын бұл. Бұл кісілді кішкене неге байланысты жаңағы қан қысымда байланысты кішкене сөйлеу мәселесі ауырса да келіп отыр. Енді мен айтайын жастардың, қазіргі жас отбасылардың барлығында жаңағы айтып жатқан біздің әңгімеміз құлағын жетсе екен. Жастарымыздың барлығы осы ана мен баланы көретіндердің барлығы ұрпақтарында қазақылығымызды, біздің дәстүрімізді, салтымызды сіңіріп өсірсе екен. Түсінсе екен деп ойлаймын. Мысалы осы бұрыннан бері енді армандап жүрдік қой, міне осы елбасымыздың мақалалары жәлелденіп жатыр. Рухани жаңғыруды айттық. Ұлы даланың жеті қыры деген белкермет мақала шықты. Бұны айтып өтейік. Осы бағытта біз жұмыс істеуіміз керек бәріміз. Әр отбасы осын түсіну керек. Осы жаңағы сол құндылықтарды одан да басқа біздің үлкен жазушыларымыздың шығармалары, ғалымдарымыздың сол дүниелерді балаларының құлағына сіңіріп салт дәстүрмен өтсе тек тілмен шешілмейді мәселе. Тілдің негізі дәстүр деген нәрсе бар. Мысалы сол дәстүр деген нәрсе жойылған кезде ол жоқ болады.
А тіл деген жолы жоқ болады. Осы екі егіз нәрсені домбыраны қосу жүгінде, дәстүрмен тілді қатар ұстаған ұлт, ол әлемдегі ең мықты ұлт болады. Қазақ елінде соны тілейміз, жастарымыз соған берік болсын. Әумин. Рахмет, өзіңіздей азаматты тәрбиелеп, дүниеге келіп өсірген аяулы анамыздың бүгін туған күн екен. Олай болса, бағдарламаның атынан мына бір әдемі гүл шоғы өзіңізге апа. Күйлі қуатты болыңыз, бала шағаңыздың, немере шөбереңіздің бақытын, қызығын көріңіз. Алғысымызды білдіреміз. Сендер дамын болыңдар енді. Жүз жасаңыздар. Біздің жасымызды берсін. Аумин. Жастар аман болсын. Заманымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын. Айтқаныңыз болсын. Амандық тіледік, барлығы жақсылық тіледік. Теріңіз атаға, енді өзіңіздің де отбасыңызға бақыт тілейміз, шығармашылығыңызға табыс тілейміз. Көрер қызығымыз көп болсын, барлық арман, мақсат, тілектерімізге жете берейік. Көп-көп рахмет.